жерді сатқызбау бүкіл қазақтың арманы өкінішке орай жер сатылмасын деп видео үндеу тастап мен қазақстанның азаматы қазақ азаматы бәлен бәлемін жердің сатылуына шетелдіктерге жалға беруіне қарсымын деген үндеу тастаған адамдардың саны жүзге жетпей тұр қазір бұл қазақы немқұрайлылық бізге ұлттық менталитет ретінде қанымызға сіңіп кеткен ауру осыдан арылуға тиіспіз біздің қазақ осындай мәселеде жетідегі баладан жетпістегі қартына дейін тайлы таяғы қалмай осы мәселені бұл менің жеке мәселем бұл менің ұлтымның мәселесі деп бүкіл қоғам болып күңіреніп үн шығарып өре жаппай осы мәселеге кіріскенде қандай меңіреу оны естуге міндетті болады біз сөйтіп өзіміздің талабымызды орындата аламыз тепсініп тұрып теңдік сұрай аламыз ал мынау елдер біреулер шырылдап жатыр қалғанымыз үнсіз меңіреуміз телефон деген қолымызда тұр қазір осы топтың өзінде міне жүз бәлен адам отыр екі жүзге тарта бірақ қалғандар үнсіз отыр соншалықты деңгейде сүле соқтық қой Телефонда ал экранын аш видеоға түсір екі ақ минут үш ақ минуттық видеоға түсір көзқарасыңды айт топқа сал фейсбукке сал уатсапқа лақтар жинап оның бәрін каналдарға салсын қоғамның үні неге он мың қазақ неге жүз мың қазақ шықпайды міне елдер өзінің құқын талап ету үшін миллиондаған адамдар шығады ғой миллиондаған адамдар ал біз мынау виртуалды интернет желісінде отырып көзқарасымызды айтқаннан ерінеміз сөйлес соқтық енді осындай халық қалай бақытты болуға лайық қалай бұл халыққа құдай тағала жүрегі жаңағымен осындай халыққа құдай тағала қалай бақыт береді осыншалықты деңгейде өзінің сөзін айтқаннан ерініп отырса әділетсіздікті көргенде сол әділетсіздікпен күреспеген халық бақытты болуға лайық емес құдайдың өзі оған бақыт сыйламайды құдай сақтасын оянайық қазақтар мынау телефонды алып саусақтың ұшымен істетін шаруаға саусақты қозғалтуға да ерініп отырмыз сүлесоқ болып отырмыз біткен жеріміз шипамыздың біткен жері осы шығар оянайық көбейейік ешкім сенің сол екі минуттық видеоң үшін бар басыңды шауып тастамайды ана жүрегіңдегі құлдық сананы өзің жой өзіңнің санаңдағы анау бойкүйездікпен енжарлықпен немкетті немқұрайдылықпен өзің күрес сен бір қадам алдыға басшы өзіңнің өзіңнің бойыңдағы анау өзің білмейтін психологиялық аурулардан арылып менде бір адам болып менде бір екі аяқты пендемін ғой мен де жаңағы ақ сүтін беріп анам жаңағы адам таптым деп әкелді ғой мен мынау жаңағы қорадағы малдан жоғарымын ғой мен мына жерде жаңағы төрт аяқты жануар емес, мен екі аяқты адаммын менің адамдық құқым бар менің сөйлеу құқым бар мынау мемлекеттің ұлттың шаруасына мен кем көз көзқарасымды айтып қалайын деп сен бір өзіңді өзің шұқылап тұрып оятшы ал осыншылық деңгейдің өзінде сөйлессек болсақ енді бітті енді құдайға өкпе жоқ онда құдайға кім шындық үшін мәу деп сөйлеуден ерінеді кім шы ақиқат үшін күреспейді ол бақытты болуға лайық емес құдай оған ешқашан бақыт сыйламайды